Дарига болсун. Эрхиана. Спасибо, его брат. Успех, па? Ал, хайлай дарга. Роли қандай, міндеті қандай, патрифондан не келеді деген сұрақтардың жауабын тауып алуымыз керек. Табамыз, табамыз, табамыз. Биліктің қолға алатын жастар жоқ, ойламаңыз. Патриоттар, батырлар, бірге отырғанбыз екенбіз. Кресте. Бізді отырғызып қорқытамыз деп ойлатып. Ең алдымен, біз жағында, мен айтып отырған мәселені тиянақтап алуымыз керек. Әр бір азамат шал кеткеннен кейін оған қалай өзгереді, қандай мемлекет құрамыз, оған көздері жетсе, көңілдері сенсе, сонда барып үлкен қозғалыс пайда болады. Рас қой, қазір көп адамдар ойланып отыр. Көп адамдар жай ойланып отыр. Осы қалай болады? Осылайда көзеге шықса, нәтижесі бола ма, болмай ма? Под конец. Құрметті азаматтар, бір минут назар аударыңыз. Құрметті азаматтар, бір минут назарларыңызды Қорқпаймын. Қорқпаймын.
Korkmayalım işkimen. Ye, durun. Tındayık. Kertsiz olay. Табан жалу емес. Бұрыс. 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 Солай ғой. Солай, солай. Біз өзіміз тәртіп болсақ, мына жөнсіз кеткен, жөнсіз кеткен билікті де тәртіпке шақыраламыз. Шақырамыз. Орнына қоялым. Қоямыз. Жаңа арқылы. Біз халық көппіз. Бұлар ат төбендей ғана. Бұлар ас біткен бай. Біз кедейміз. Бірақ біз мықтымыз. Бізді кедейіп отырған, осы жағдайға келтіріп отырған зиялы, алдымызға басын дейдеп отырған бұларға біз көре қоймаймыз. Олардың өйтуге қақысы жоқ. Дұрыс. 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 Біз өз қақымызды өзіміз осы алаңда қорғауға тиіспіз. Дұрыс. Дұрыс. Бізге одан басқа ешқандай мүмкіндікті қалдырған жоқ. Қалдырған жоқ. Олардың өздері бізді алаңға шығарып отыр. Иә. Жөнсіздіктермен, заңсыздықтармен, басынулармен, жемқорлыққа салынумен, сатқындығымен. Иә, не істейміз? Иә, дұрыс. Сол кеткеуден бұрын, ол кеткеннен кейін мемлекетті қалай құрамыз. Біз соған бәріміздің көзіміз анық жетсе, қолдарымыздың қатарымыз көп болады. Біз сондықтан соған халықтың көпшіліктің көзін жеткізейік. Осы мақсат сонда тоқтасай, бірігейік, ауызды қояйық, анау, анау, мынау, мынау демейік. Бірақ сатқындарға, арандатушыларға жол бермейік. Жол жоқ! Біз бәрін ақылды шешеміз. Сенді қоймай көрсіз. Дұрыс! Дұрыс, дұрыс. Сондықтан жеңіс халық жағында. Дұрыс! Бірігу керек тек қана бәрі қазақтар. Біз ешқашан тәртіп бұзған жоқпыз. Билікті қолына алады, қазақ табылады. Тәртіптіміз біз мұнда. Ешкім мұнда бір жаңағы Егер, егер өш үрде тұрған азаматтардың қысым жасайтын болса, дұвыдыға апаратын болса, сотқа апаратын болса, осы үрде тұрған бәріміз бірге барыңыздар. Бәрі! Қаруымыз керек, соларды болсаңын талап етіміз керек. Дұрыс! Қағамдағы белсенді азаматтарды қорғау арқылы халықтың, елдің мүддесін қорғай алатын болады. Дұрыс! Дұрыс! Бұлар шетімізден соттап, шетімізден қамап, жазалай беретін болса, бұлар халықтың өшкөмділігін, ұзасын, наразылығын күшейте береді. Оның соңы жақсылыққа апармайды. Сондықтан ағайындар, біріміз, бәріміз үшін, бәріміз! Дұрыс! Қалыру керек екі азаматты! Ол екі азамат, өздеріңіз білесіздер, шекараны кесіп өтті. Амалдың жоқтығынан, ана жақта Қытай Компартиясының билігінің қысымынан, өмірлеріне қауіп төнгендіктен, еліне, жерін Қазақстаным қорған болады ғой, халқым қорған болады ғой деп шекарадан кесіп өтіп келді. Енді бұны Қытайға қайтаратын болса, онда бұл кімнің мемлекеті болады? Қытайдың! Қытайдың! Қытайдың мемлекеті! Осы 20 күні Жансүгіров ауылында, Талдықорғанның ар жағында, 5 ағаштың азаматы соттаған отыр, соның соты басталады. Ол 5 азаматтың егінәсі бар. 4 Қытай жабылып бір қазақ жұмысшысын соққа жығады. Төбіне шығады. Қытайлар басынады қазақты. Оған ыза болған 5 ағаштың 5 жігіті шығып бұл қалай деп, Қытайлар неге басынады, неге қорлайды, неге намысын таяқтан таппайды, неге бұлай жәбірлейді деп барып сөйлесіп болған үшін қақтығыс шықты. Сол қақтығыстан 4 Қытайдың
қолсыны баяқсынды мұс дейді. Бірақ олар Қытайға қайтарып жіберген. Енді сол бесеуінің үстінен қылмыстық іс қозғалып, сот процесі жүргелі жатыр. Оларды бұзақылық баптары бойынша қылмыстық кодексінің соттамақ. Ол жігіттер менің түсінігімде, менің білуімде қазақтың намысын қорғады, ұлттың намысын қорғады, мемлекеттің намысын қорғады. Сондықтан біз ондай азаматтарға ел үшін, жер үшін, халықтың, мемлекеттің намысын ойлаған үшін азаматтарды қудалауға, соттауға жол бермеуіміз керек. Иә, дұрыс, дұрыс. Жол салу компаниясында Қытайдың жұмыс істеп жатқандар. 68 Қытайдың азаматы заңсыз жұмыс істеп жүрген жерінен елден шығарып жіберді. Ойлаңыздар, бірақ компанияда 68 Қытай рұқсатсыз жүр. Мына прокурор, мына акимат, мына ұлттық қауіпсіздік қызметі, басқа соты, Масимова қайда қарап отыр? Соларды сондайларды басындырып, елге кіртіп, қайраңдатып отырған кім? Осылар! Оларды қорғап отырған кім? Осылар! Сондықтан біз өш жерде ескерту айтқан азаматтарға айтарым. Әй, жігіттер, қазақ болсаң, Қазақстанның азаматы болсаң, арды ойла. Сен бүгін таққан мына погоныңнан, жұлдызыңнан ертең айырыласың. Қазақ айырады. Басқа мемлекет болғанда сол мемлекет шығады. Сен соны ойла. Жарайсың. Оны осы уақытқа дейін кешіріп келді. 37-ні кешірдік. 68-ті кешірдік. 2011-ді кешірдік жаңа үзілді. Енді кешір алмаймыз. Кешірім жоқ. 2011-ге кешірім жоқ. Мына екі жігітті біздің үкімет қайтадан Қытайға қайтып беретін болса, естеріңізде болсын, бұқаға туған күн бұзауға да туады. Ертең бәріміздің де басымызға туатын күн осындай болады. Осыларды қайтадан беретін болса, бәріміз бірге істе тұрайық. Ол жерде білесіздер, мына Қытайлар цемент зауыт салып жатыр бізде. Сол цемент зауытта ар жағында Алтын Емел деген порт бар. Ол жерде ол портқа ешкімнің қақысы жоқ тиісетін. Бұл жерде Қытайлар сол жерді жарып, сол жерді руда тасып, сол зауытта тасып жатыр. Ол жерде оларға бір экология бар ішінеге деп шыққан жоқ, жармандар деп. Сол жерде ана бір жаңағы транспортник жоқ, ішінеге жоқ, Қытайдың КамАЗ-дары білген істеп сол жерде жарып, сол Алтын Емелді заповедный зонаны жаңағы Қытайларын кеп қазып, жарып, білген істеп жатыр. Біз қазақ сондай бірдеңке істейтін болса, бізді жауаптастар экология. Баяғыда осыдан бір 10 жыл бұрын сол жақта Сарыөзектің тұрғындары сол жерден алып бір шағын завод ашқан. Оның экологиясы бар, барлығы бар, жауаптастар. Содан жаңағы жауаптастаған. Енді Қытайға келген кезде барлық жолды ашып беріп қойды. Құрметті жамағат, біз халық жаңа мына кісілерді мына беріп қойсақ, ұят боламыз. Біз онда жеңілген қызды ойлаймыз. Біз осы кісілерді беріп қойсақ, яғни жаңа Рысбек ағамыз айтқандай, 20 күні сотта ана кісілерді соттатып қойсақ, біз онда жеңілгеніміз. Қазақстандықтар. Бермеймін. Кішкентай жүректерінде кішкентай иман болса тұрыңдар. Мына мен айтамын, мына погон киіп жүргендерге. Погон өзімен бірге көрге кетпейді. Жаңағы погонды алып кете алмайды. Погон бәрі қалады біз бұл дүниеден. Қорықпау керек. Алла ғана өлтіреді, Алла ғана жан береді. Алушы да Алла. Біз Назарбаев бізді өлтіре алмайды. Қорықпаңыздар. Бізді тек Алла ғана өлтіре алады. Болды емес пе? Ол жаңағы оған дәлелдің өзі Назарбаев өзі 80-ге келді өлмейді ме өлетін болса? Сондықтан Алла тағала өлтіреді бізді. Алла жанымызды алады. Алладан ғана қорқыңдар. Назарбаевтың қасында жүрген жаңа Мұхаммеджан Қасымбек сияқты Аллаға да керек емес. Провокаторлар ертең өлгенде Назарбаевтың кетпейді, бөлек кімді алады? Жамандық алмайды. Ол қабірге погонымыз,
бизнин бак давлетимиз мынау бай экен жанетке кирсин мынау кедей экен тозакка кирсин демейт курметчан мага. Ол акча төлөп отурган. Вот. Сондуктан анаган бери. Сондуктан баарлык Казакстандан жыйналуубуз керек. Бүгүн ойлотот байларды көрсөтүп. Баарлык Казакстаныбыз жыйналуубуз керек. Бир жерде жана Ондагандарыбызга рахмат, Алла разы болсун. Сегодня день рождения, 16 декабря. Приходил сюда более 20 раз, требовал свободу политическим заключенным. Асхат Джексибаев. С днем рождения! В тюрьме! У него день рождения сегодня. Поздравим его! Асхат! Асхат! И многие наши друзья сейчас сидят в тюрьме. За то, чтобы мы были свободными. Свободу политическим заключенным. Вот за это выходил Асхат. Он выходил за свободу каждого из нас. Он отец пятерых детей и сидит в тюрьме. За что? Отец пятерых детей. За то, что выходил сюда и требовал свободу политическим заключенным. Асхат Джексибаев. У него сегодня день рождения. Будь здоров, Асхат. Апа сөйлесін, апа. 7000 жұртқа, 5 күн жұртқа тастамаған тектілігінен, тамырына тектілігі таймаған қазақ халқым армысында. Қытайдан үлгі алған билік, өз халқын бесікпен сабайды. Құдайдан үлгі алған билік, өз халқын бес сұлтан санайды деген атам қазақтың аталы сөзі бар. Дұрыс! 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 Құдайдан қорқса, елде кімнен қорқамыз? Қазір білесіздер, қазір шығыс Түркістандағы түркі халықтарына жасалып жатқан қиянат. Олардың ішкі ағзаларын саудалап, ал қалғандарын құлдықта ұстап отыр. Сол жайында біз Қытай келсе, жеріңе деген бір өзің жазған бір өлеңді оқып бересіңдер. Оқы, оқы. Қара Қытай келсе жеріңе, қысық көзденсе еліңе, тау тасыңды құм қылар, бау-бағыңды жол қылар, бабаң жатқан төбеңді бақыр мен қазы бұңғылар. Тұлпар мініп туалған еркегіңді құл қылар, сұңқар туып суарған қатыныңды күң қылар, ас ішетін кесеңді аяқпен теуіп сындырар, жеріңе сіңіп ал солар, төріңе шығып ән салар, шежіреңді шимайлап тарихыңа да қол салар, бастауыңа дәрет қып тас болаңнан жол салар, заман ақыры болғанда топан судай қаптайтын қара Қытайлар дәл солар. Ой, бәрекел! Нет китайской испанки! Нет китайской испанки! Нет китайской испанки! Вымербах его шоуха! Айда! Абайте все знаете! О, казахи мои! Мой бедный народ! Жестким усом небритым прикрыл ты рот! Кровь за правой щекой, за левой жир! Где же правда? Твой разум не раскрыт. С виду ты неплох и числом велик. Почему же так обманчив твой лик? Добрых ты советов не хочешь понимать. Режет всех гитаров твой сердце. Власть не можешь явить над своим добром. Спишь тревожным сном и тревожишься днем. Кто за ночью, а тот с обидой глядит. Постоянно, не постоянно твое. Каждый подлый, мелкий, чванливый сброд изуродовал душу моим народ. Не надеясь на исправление твое, сколь судьбы твои руки народ не берет. Из-за денег и власти ведет вражда, и безмолвствует. Скоро ведут господа, если иначе ты это не смоешь себя. В унижении, в рабстве ты будешь всегда. Родич с родичем ссорится из-за пустяков. Бога мотят и кражи, удел их такой. Ни единства, ни чести, везде разлад. Стало меньше степи, табунов кольцом. Хал, президента, бір-бірін силанда. Демократия үшін, бостандық үшін, мал кеткен жігіттен осы талған жігіттер үшін. Бүгі мен өмір бақи қорқат болған. Бірінші өте өмірінде шықты бұлай сөйлеп жатыр. Дұрыс, бай! Жәрайсың! Қорқпа, мұрдықтар! Пушкин даже жазған. 19-ші ғасырда қалай жазған. И бросил взоры на людей, увидел их надменных, низких,
жестоких ветреных судей. Глупцов всегда к злодейству близки. Пред молчаливой толпой, жестокой, суетной, холодной, смешон глаз правды благородной, напрасен пропад вековой. Вы правы, мудрые народы, к чему свободы вольный клич. Стадам не нужен дар свободы, их должно резать или стричь. Наследствуйте из рода в роды, ярмо с гремушками, да бич. Мал бумай, а там булай. Рахмет. Келуден қорқпандар, ешкім тиіспейді, ешкім іштеңе істемейді. Менде бір жоғар жақта биліктен мынандай сұрақ бар. Жер деген ана болса, өз аналарыңды қалай саттыңдар, қалай ұйықтап жүрсіңдер тыныш. Біздің мемлекетте ғана жергілікті адамнан тұстан келген келімтек бес есе артық зарплата алады. Бұнда ешқандай мемлекетте жоқ. Сондықтан құрметті жоғар жақтағы ағайындар, мына жалған өмірдің ана қызылды жасылы жалғандығы үшін ана жақтағы шынайы орындарын сатпаңдар. Сол үшін сол ғой. Рахмет. Құрметті достар, мен өкінішке орай орыс тілді қазақтардың бірімін. Сондықтан ренжімесеңіздер, рұқсат етсеңіздер, кішкене орысша сөйлейші. Вот сейчас приходил прокурор, так? Туда подошел красивый такой, холеный, элегантный, и сказал: товарищи, вот этот ваш митинг, он незаконный. Для того, чтобы проводить митинг, вы должны были получить разрешение. Вот теперь я вам скажу, как оно проходит на практике. Вот я сама в течение 12 месяцев, с июля конкретно 2017 года по июль 2018 года, внимание, подала 40 заявок вот сюда, в этот акимат. Заявка на то, чтобы мне выдали разрешение на одиночный пикет. Темы мои были: одиночный пикет, не митинг. Темы мои были: свобода политзаключенным, раз. Нет, 51 китайскому заводу, два. И никакой аренды, никакой продажи земель сельскохозяйственного назначения гражданам и юридическим лицам иностранных государств. Не поверите, на 40 моих заявок я не получила ни одного разрешения. Вот они сидят напротив. Я залила раком, они знают. Я не знаю, что я сейчас говорю правду. Спасибо вам! Каждый раз я подавала по 10 заявок. Теперь насчет митингов. Пришел такая. Ладно, тогда был Назарбаев. Назарбаев не дал ни одного разрешения на 40 одиночных пикетов. Теперь пришел такая. Как он, ребята, заявил, он сказал: ребята, нам нужен диалог между властью и народом. Я решила, а вдруг, может быть, даст разрешение. Пару минут. Может быть, даст разрешение. Я вот сюда сдала заявку на проведение митинга. Нас, группа гражданских активистов, решили провести митинг для того, чтобы 9 политзаключенных: Арон Атабек, Мухтар Жакишев, Макс Бокаев, Алмаз Жумагулов, Кенжебек Абишев, Асет Абишев, Огезде Аблавас Джумаев, тогда бір адамдар, чтобы их Шевчук тут же освободили. Тогда у них еще были следствия, что... чтобы их тут же пересмотрели срочно их судебные дела и освободили. Нам только после нескольких дней унижений и встреч неоднократных выдали разрешение. Мы просили 3 часа на этот митинг, 9 политзаключенных. Еще в конце мы должны были принять резолюцию митинга. И что вы думаете? Как насмешка, нам на этот митинг вместо 3 часов дали 1 час.
А это значит, что на 61-й минуте уже был бы этот митинг незаконным. И тогда мы решили не проводить этот митинг. Ребята, многие законы в этой стране не работают. Пришел Токаев. Он продолжает, как он сам заявил, что он будет продолжать курс Назарбаева. Что это значит? Происходит то же самое. Коррупция. Коррупция, беспредел. Беззаконие. Произвол. Чуть что. Судят за инакомыслие и бросают в тюрьмы. Сейчас в тюрьмах сидит национальная элита нашего государства. Лучшие люди. Живая совесть нашего государства сидит. Сидит на решетке. А вот где сидят враги народа? А вот где сидят враги народа? Воры, воры. Нурсултан Назарбаев. Халык жауы. Нурсултан Назарбаев. Халык жауы. Халык жауы. Бізге қартай шығып жатыр ақында. Біз олардың сөзіне сенбейік. Олар анау, біресе Назарбаев кімнің тарысы бізге соған өте тауы болып. Екі жүздер олар. Сондықтан біз Тоқаевтың әрбір сөзін көтерген ол итак ол жерден алатын алып жейтін жеп алған. Оны оны көзәлеп Назарбаевқа қарсы Тоқаев ешқашан қарсы шықпайды. Шықпайды. Ол сол уақытты созып отыр. Біз соған алданбайық. Менің айтарым осы. Бірлік болсын, дұрыс айтады. Как вы знаете, 30 лет Назарбаев стоял у меня нашего государства. И до сих пор, по факту, он рулит нашей страной. Как говорят, уходя, уходи. Он же, уходя, не ушел. 30 лет. Вместо того, чтобы быть гарантом защиты прав и свобод каждого гражданина и человека, живущего в нашей стране, Назарбаев был неукоснительным гарантом, безукоризненным гарантом прав и свобод тебя, своей семьи, своего клана и своих приближенных. Да. А как живет народ в нашей стране? Не работает, не работает. Простой народ. Мы знаем. Как живут люди там,
за пределами больших мегаполисов, за пределами благополучной Алматы, за пределами выстроенной им для себя Астаны в качестве его музея. Мы знаем, как люди живут за пределами этих двух благополучных мест. Там, в аулах, очень бедно. Живут люди очень плохо, тяжело да. живут, да. но несут свою тяжелую ношу с достоинством и не ропчут. Так вот, по закону, еще тогда 30 лет назад, в 90-м году, он должен был быть выбран президентом по закону. Что значит по закону? Слово «выбор», как вы знаете, означает «выбирать». Что значит «выбирать»? Вот два яблока. Красное, зеленое, выбирай, какое хочешь. А когда речь идет о выборе президента, это значит, вот два кандидата. Выбирай. Как минимум два. Выбирай любого из них. А у нас что было в 90-м году? Был фарс под названием «президентские выборы». Потому что смешно. Кандидатом был всего один человек. Это был себя любимый Назарбаев. То есть это были не выборы, это был фарс. А это значит, еще с 90-го года, то есть в течение 30 лет, он был нелегитимным президентом. Как вы знаете, потом у нас выборы, как правило, всегда были внеочередными. Делалось это намеренно, чтобы не дать оппонентам ни времени, ни возможности подготовиться к президентской выборной кампании. Фарс. И вот так вот прошло 30 лет. Другими словами, конечно, мы же не можем набрать выборами эти процессы, эти избирательные кампании, когда в выборах подставные были кандидаты, кроме самого Назарбаева. И вы это, ребята, все прекрасно знаете. Да. А раз так, это значит, что ни одни президентские выборы, ни одна избирательная кампания в нашей стране не была нелегитимной. А это значит, что в течение 30 лет нами Назарбаев правил нелегитимно. Сейчас точно так же нелегитимно нами правит Токаев. Потому что как было раньше, в течение 30 лет, также и на этих выборах были сплошные фальсификации, подлоги, карусели, вбросы бюллетеней и так далее и тому подобное. Вплоть до того, что пошел уже анекдот в народе, когда старик приходит и говорит: «Старушка моя не приходила сюда голосовать?» А ему говорят: «Да, да, вот она в списке. 15 минут назад отголосовала и ушла». Он говорит: «Ах, черт, опять не застал! 15 лет назад умерла, а сюда к вагам приходит». Так вот, Токаев точно так же, как Назарбаев, о народе думать не будет. Поэтому, ребята, они нам вот эти два шала не оставили легитимных, законных выборов сменить вас. Что значит сменить власть законно? Это значит через выборы. Они нам этот путь не оставили. Они нас оставили без выбора. А раз так, ребята, единственный выбор, который они нам оставили, это выходить на площади. Да! Да! Правильно! Поэтому есть народ Казахстана. Мы все народ Казахстана. Орусы бар, казахы бар, уйгуры бар, узбеки бар, немцы бар, корейцы бар. Мы все один народ. Русские, казахи, немцы, украинцы, болгары. Все, кто угодно, кто живет в нашей стране. Под одним общим новым домом. Мы все один народ. И это наш общий дом. Поэтому, ребята, раз они нам не оставили выбора, этот выбор мы, народ, сделаем сами, потому что по Конституции единственным источником государственной власти в Республике Казахстан является народ. Народ — это мы с вами. А раз так, ребята, нам надо
Мы уже 30 лет потеряли. 30 лет потеряли. И наши дети тоже. Теперь очередь наших внуков. Ребята, мы не имеем права ждать еще 30 лет. Да. Поэтому, если не сейчас, значит через месяц. Если не через месяц, значит через полтора. Но мы должны миллионам, двумя, пятью миллионами весь народ по всей стране выйти на площади. Правильно! Да! Мирным путем, да. Мирным путем. Мирным путем. Но мы скажем им обоим. Нет. И мы, ребята, после того, как Мына Еңбекші Қазақ ауданының, Красноуздок ауылының 76 статьямен отырған бір ақсақал отырды. Мына Алматы аржағында Красноуздок деген ауылдан жас бала отырды, әкесін балтамен шауып. Сонда сол үшеуін осылар отырғызып қойып, жаңа төсекке өздері столда отырып тамақ ішкен. Ал енді сол кезде бізде криминал болды. Талғат бауырым, айтайын. Сен мені тауып аласың. Жаныңдағы бауырларың мені біледі, айтады. Мына бүткіл халықтың арасында топырақ шашпа бауырым. Дұрыс. Халық ешқандай бүйірді террорист емес. Дұрыс. Қарапайым қара домалақ өзің қазағың. Мен ашуым келіп Талғат бауырым. Просто бүткіл халыққа аяғын сындырамын. Өзім жіберемін, ол бауырым болмайды. Дұрыс айтасың, дұрыс. Менің жағымды сындыр. Бір вахабизмге кірген. Көрмеген бәленің бәрін көрдіңіз, түрмеде жатып. Сонда Талғат бауырым. Енді менің ағалық ретінде айтатыным, халыққа, халықтан кешірім сұрау бауырым. Егер кешірім сұрасаң, соңғы уақыт минутына дейін Қайратты шығарып салған менмін. Жанымда адамдар бар, орыстар бар. Мынау қаскелеңнен Яхия деген шешен бар, 76 статьямен отырған. Бүткіл бәрін білеміз жерде қалай отырғанымызды, қалай сотқа шығарып салдым. Әбидіне заключесін айтып берейін мен саған қандай екенін. Мамаң даяр болып жүрген кезде жеңменімен хабарласып тұрдым мен, Талғат. Мамаңмен хабарласып тұрдым, Алтай хабарластым мен. Талғат Қайрат не істеді? Семейге апарды әнекі, уға уландырып өлтірді. Мен тыныш жатқан қазақ едім. Талғат бауырым, халқыңа топырақ шашпа. Бәрі сенің халқың болсын, жақсы болсын, жаман болсын. Талғат бауырым. Егер мен табам сен жанымдағы бауырларымның бәрі біледі мені кім екенімді. Бауырларымның бауыры болам мен. Бар болса шықсың қазір қасыңызға. Қайда соқтыңызға. Екіншіде мен айта кетейін. Мынау Астана халқының қазақтарын айтып кетейін. Шымкент айтайын. Астана халқында тұра, Астанада тұратын қазақтарға айтайын. Дулат ағаны бауырыңызды итке талатпаңдар бауырлар. Шымкентте бауырларға айтайын. Нұржан бауырыңызды иттерге талатпаңдар. Көмек етіңдер. Ағайындар, бекер шырылдап жүрген жоқ олар. Болашақты ойлап атыр. Сондықтан құрметті қазағым, әрқашанда аман болыңдар. Ал енді Талғат, ренжісең маған бетіме келіп айт, ренжісіңді. Осылай болды деп. Осы қалдақтың біреуі бір милисан ұрып болмаса біреуді сындырып па, өртеп па. Тұныс, ғана халық, мирный халық бұл бауырым. Сондықтан енді өзің білерсің, енді өзің шешесің.
Шынын айтым көрі. Сегодня в такой день погибли молодые люди. 30 с лишним лет уже, да, прошло. Как они вот на этой площади пролили свою кровь за наше будущее, за наше светлое. У них у всех была надежда, что хорошая жизнь. Что у нас будет достойная жизнь, светлая жизнь. Мечта. В 86 году, 16 декабря, я сама, мне было тогда 24 года. Я здесь находилась, на этой площади. И я чудом осталась живая. Но я получила дубинкой по спине. Но я чудом осталась живая, потому что меня из толпы один парень вытащил. И мы вместе с ним побежали вниз, по сторону улицы Байситова. Забежали в один подъезд и поднялись на последний этаж и спрятались. Я видела своими глазами, что здесь творилось. Это страшно, что было. Народ, молодежь вышла мирными. Мирно выходили, без всякой провокации, без ничего. Они требовали, чтобы Колбин ушел, чтобы пришел правитель Казахстана. Не важно, от народа, но тот, который родился, вырос, знает наши традиции, обычаи, культуру. Не поставленный Москвой. Знает менталитет казахского народа. Были такие требования. Но в то время Назарбаев не поддержал. Молодец. Не поддержал. Да. И мы его не выбирали. Нам его Горбачок сюда поставил Горбачев. И мы 30 лет, веря в него, в светлое будущее, мы 30 лет потеряли. Мы отстали от многих стран. Даже далеко не надо ходить. Взять эту Прибалтику. Насколько она вышла вперед. Мы стоим на одном месте, хотя мы... Вниз идем. То есть мы идем вниз. Хотя периодическая система Менделеева у нас есть, у нас богатая земля, большая территория, но настолько нас, казахов, загноили, унизили, что мы уже веру потеряли во все будущее светлое. Поэтому я что хочу сказать, не надо нам дробиться, власть хочет нас раздробить. Но мы должны быть сплоченные, мы должны друг другу помогать, мы должны тянуться, мы должны приглашать сюда. Да. Говорят, Бог смерти не бывать, одной не миновать. Поэтому это самое, нужно страх перебороть. Мы все равно все не вечные, все равно мы кто уйдем, да кто-то всех раньше, кто-то позже. Всех не пересадят. Всех не пересадят, всех не переубьют. Но мы должны задуматься уже теперь о будущих наших детях, о наших внуках, о нашей нации, о нашей культуре, о нашем народе. Мы должны жить достойно, пользоваться своими природными богатствами, использовать их для себя, для своего развития. У нас казахи самая добрая нация в мире, самая гостеприимная, самая уважаемая. Мы умеем друг друга любить, мы умеем уважать. В свое время... Поэтому сидит Назарбаев 30 лет. Мы сколько приняли за этого нации сюда, когда их репрессировали эшелонами. Немцев. Турков, чеченцев, курдов. Евреев, кабардинцев, каких-то азербайджанцев. Кого только сюда не репрессировали. И чтобы они с голоду не погибли, казахи, братья казахи, их приютили и дали им. Теперь они должны нас всех поддержать, потому что это их родина. Потому что это их родина. Власть хочет нас раздробить, хочет нас уничтожить, но мы в кулаке одна единая сила. С властью никакого диалога не может быть. Нет. Нам нужны кардинальные перемены. Сменить нам власть. Да. Тоталитарные. Мы должны быть едины. Мы
Вместе, вместе. Уничтожим. Мы должны построить демократическую республику и жить достойно, и развиваться, чтобы нас весь мир признал, чтобы весь мир нас знал, что есть такая нация, казахи, что мы самые достойные люди. Да. Пока народ единый, мы непобедимы. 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 Ничего, сен қайтасын. Ал. Я, ана сөйлеп атқандарының алдында тұр. Сен қайтасын.